Bugün Талдықорған жұртшылығы да қуғын сүргін құрбандарын еске алды. Көпшілік Қазақтың құлагер ақыны Ілияс-жан Сүгіровтің ескерткішіне гүл шоқтарын қойып, рухына тағзым етті. Алаш қайраткері 1894 жылы қазіргі Алматы облысының Ақсу ауданында дүниеге келген. Ташкенттегі 2 жылдық мұғалімдық курсты бітірген соң туған ауылында бала оқытты. Кейіннен Қазақ ағарту институтының меңгерушісі болды. Еңбекші Қазақ газетінде еңбек етті. Қазақстан жазушылар одағы ұйымдастыру комиссиясының төрағасы қызметін атқарды. Бұл жауапты қызметтермен қатар Ілияс-жан Сүгіров өз шығармашылығын дамыту арқылы ұлт руханиятын өркендетуге атсалысты. Өкініштісі сол жазықсыз құдаланып 1937 жылы, яғни 44 жасында Қызыл империяның құрығына ілінді. Әкем марқұм айтты ғой маған, мен түн ішінде келіп те үш адам дейді, Ілияс қайда? Алдыда кетті дейді. Міне кітаптарын алып жағып, бәрін жылап еңіреп қалыпты. Қандай жақсы, қандай білімді, қандай ақылды адамдардың бәрі кетті ғой, Ілияс сияқты. Ілияспен бірге жүрген Сәкен Сейфуллин, Бейімбет Майлин үшеуі бір жүретін жолдас болған екен. Қазақтың құлагер ақыны ату жазасына кесілген соң тек 1957 жылы ақталды. Оның есімі облыс орталығындағы көшеге, туған жеріндегі елмекенге, жоғары оқу орнына берілген. Өмір мен шығармашылығы жас ұрпаққа жан жақты дәріптеліп жатыр. Десе де әлде зерттеуді қажет ететін дүниелер көп. 1992 жылы Ілияс-жан Сүгіровтің жаңалық жерінде жерленгені туралы ақпарат шықты. Ал сол ақпарат бойынша зерттеу жұмысын жүргізген уақытында сол жерде 2,5 мың адам жерленген. Сол жерленгенмен, бірақ нақты қайда екендігін қазір нақты айта алмаймыз. Ілияспен бірге Бейімбет Майлин, сонымен бірге атақты қазақтың драматургы Жұмат Шанин соны жатыр.